Так, енді біз тағы салып отырған насадкамыз осындай клубничный джем, плавающий насадка. Оған тек осындай біз керек. Бізбен бұны тесіп, осындай резинкаге салып, бер жағына өткізіп жібереміз, болды. Соны тек осы крючокке іліп жібереміз. Қалғаны жымиыққа былай. До конца қыстырмаймыз, чтобы суға түскеннен кейін шығып кетуі керек. Осындай насадка. Осыған да жақсы түсіп тұр қазір.